24. Электр энергиясының маңызы. Сен электр энергиясы көздерімен танысасың. Электр не үшін керек екенін білесің. Кел, ойланайық. Суреттерге қара. Тұрмыстық құралдар ненің күшімен жұмыс істейді? Мысал келтір. Суретте теледидар, тоңазытқыш, ноутбук, шайнек, микротолқынды пеш, шаң сорғыш, кір жуғыш машина. Білгенің жөн. Электр энергияның бір түрі. Жарық, жылу беретін құралдар мен құрылғыларды жұмыс істетеді. Оны электр көздерінен алады. Оған электр желісі, батарея жатады. Батарея электр көзіне жатады. Бақылайық, қай үйдегі жағдай қолайлы. Неге? Суретте бірінде жарық жанып тұрған, екіншісінде жарық жоқ екі үй бейнеленген. Салыстырайық. Қай көлік түрі электрдің күшімен жүреді? Қай көлік түрі қоршаған ортаға зиян келтіреді? Неліктен? Суретте автобус, ұшақ, троллейбус, такси, трамвай, катер, метро. Зерттейік, ойыншық неше батареямен жұмыс істейді. Батареяны қалай орналастырғанда жүретінін зертте. Қажетті құрал-жабдықтар, батареялар жұмыс. Есіңде сақта. Электр энергиясы біздің көмекшіміз. Оны күннен, желден, тіпті судан да алуға болады. Егер адам қауіпсіздік ережесін сақтамаса, онда электр энергиясы қауіпті болады. Қауіпсіздік ережесі. Үзілген электр сымынан алыс жүр. Үйдегі техникалық құралдарды өз бетінше пайдаланба. Электр сымдарына еш нәрсе ілме.